Достар, Айстеп арнасына қош келдіңіздер. Бұл менің тәтем, Ұлбосын тәтем Теміртаудан келді. Сәлем. Бізде бүгін распаковка болады. Сәлем, достар! Ұлбосын тәтесі осындай сыйлықтар әкеліпті Айару мен Айшаға. Қане, Айша, аша ғой. Біріншісі осындай шоколад. Шоколад. Қане, ашшы, көрсетші, қане. Қандай екен? Вау! Әдемі, вау! Қандай күшті, ашшы, қане, көрейік. Өте күшті. О! Кәнекей. Вау. Достар, міне, жақыннан көрсетейін, міне, осындай. Өте тәтті. Вау, мынау не бұл, тәте? Бұл бізде разукрашка. Бірге ашайық. Қанекей. Ашып жатыр, көрейік, кәне. Вау! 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 О, Вау, үлкен, үлкен. Үлкен. Вау, Айшадан да үлкен сияқты ғой. Айша, сен астында қалып қоясың ғой. Қалай саласың бұл суретті? Қандай күшті, достар! Кәне, тұрып көрсетші, Айша. О, қандай үлкен. Бұл жерде бар екен қыздың суреті, столдар. Е, мына жерде не, мынау не? Ыдыс аяқтың да бар. А, ыдыс аяқ. Мына жерде бір үйдің суреті бар екен. Қандай күшті. Достар, сіздер де осындай сызып көрдіңіздер ме? Комментарийге жазып кетіңіздер, кәне. Ұлбосын тәте қандай күшті нәрсе алып келген. Иә, Айша? Иә. Достар, оның сырты осындай екен. Осындай болады. Келесі ол бомбочка для ванны. Ол Вау. Ваннаға оны Қане, берші, салса, көрейін. ол деген пф дейді. Міне, ол осындай екен. Осындай имитоген шоколадтар. Витаминдер, Иә, иә, шоколад Сосын түрінде. осындай мамбо. Вау, мамбо. Иә. Келесі ол Агуша. О. Вот әте мен вот әте біледі мен Агуша жақсы көретінімді, сосын Агуша алып келді. Вау, қандай күшті. Алма, иә? Сен алмамен жақсы көресің Агушаны, иә, Айша? Иә. Сосын осындай Вау, бұл не? Гирлянда. Гирлянда. Ашамыз. Ол осындай Гирлянда? жүректермен. Вау, сердечко ғой ол, иә? Жүрек. Иә. Вау. Айша, сен оны қайда ілесің? Комнатама. Комнатаңа. Осы жерде батарейкалар ой, салу керек. Батарейка Салу керек. салынады екен. Қандай күшті. Осындай, міне. Вау, қандай әдемі жүректермен. Ол батарейка салғанда өте әдемі болып көрінеді екен, иә? Иә. Достар, Аяру мен Айшаның нағашы тәтесі болады. Яғни мен Аяру мен Айшаның мамасының сіңілісі. Аярудың, Айшаның нағашы тәтесімен таныстыңыздар. Сау болыңыздар, достар. Сау болыңыздар. Пока-пока. Пока.